Қауіпті індет аудандар арасында бірінші болып Баянауылда тіркелген еді. Курортта аймақта ауруға шалдыққан 200-ге тарта науқастың жартысынан көбі жазылып шықты. Аудандағы дәрі-дәрмек тапшылығы демеушілердің арқасында оң шешімін тауып отыр. Баянауылда ауру жұқтырғандар маусым айының басында тіркеле бастады. Осыдан кейін қатаң карантиндік шектеулер енгізіліп, демалыс аймақтары маусымның 16-сында толық жабылды. Бүгінгі күні ауруға шалдығу көрсеткіші 3 есе төмендепті. Қауіпті індетті жеңіп шыққандардың бірі Зәуреш Тұрсынбаева. Науқасқа емшара қатаң дәрігерлердің нұсқауымен жасалған. 18 күн жаттым. Содан кейін карантинда болып, сосын мінекей 22-ші үйін күні жұмысқа шықтым. Қазір жұмысым істеп жатырмын, бәрі жақсы ойдағыдай. Уақытында дәрігерге қаранып көріну керек. Сонда уақытында дәрігерге көрінсе, уақытында ем алса, бәрі жақсы болады. Баянауыл ауданында 3 провизорлық бөлім ашылған. Оның 2-і ауданда, 3-сі Майғайын кентінде орналасыпты. Жағдай ауыр науқастар облыс орталығына жіберіледі. Қазір жағдай тұрақталып келеді. Дәрі-дәрмек жағынан қиыншылық болды. Кеше ғана өзіміздің жерлесіміз біраз дәрі жіберіп, жақсы болды. Дәрі жағынан енді қиыншылық жоқ. Кислородный концентраттар келді. Екеуін бізді Нұрсұлтанда тұратын жерлесіміз 8-ін Москвадан, тағы да қазір 9-ін, 9-ы біздің жерлестер Алматыдан алып, мына жаққа жібереміз деп уже дайындалып жатыр. Жомарт жандардың арқасында Баянауылдың провизорлық орталығы дәрі-дәрмектің бір айға жететін қорын жинақтап алды. Демеушілер тарапынан көмектер күнде келіп түсіп жатыр. Олар мынандай дене қызуын басатын дәрілерді, қарапайым дәрумендерді, сонымен қатар жасанды тыныс алу аппараттарына келіп тапсырып жатыр. Жуырда Мәскеу қаласында тұратын Баянауылдың тумасы 14 түрлі дәрі-дәрмекпен тыныс алу аппараттарын жөнелтіпті. Бас дәрігердің айтуынша ауданда кадр тапшылығы жоқ. Мектеп дәрігерлері мен медицина саласы бойынша оқып жатқан студенттер провизорлық орталықтарға жұмылдырылған. Тағы бір жаңалық: жақында аудан орталығында әлеуметтік дәріхана ашылады. Қарлығаш Қасиетова, Марат Игіліков, Алексей Омельницкий, хабар 24, Павлодар облысынан.